Аталмыш қылмыс қырғыз жұртын дүрліктіріп, ел аумағында үлкен резонанс туған болатын. 2014 жылдың қаңтар айында Бішкектегі Панфилов көшесіндегі қоқыс контейнерлерінен сойылған мәйіт бөлшектері табылды. Көздері шарасына шыққан қоқыс жинаушылар дереу милиция шақырады. Нәтижесінде тергеу тобы бір қолмен бір аяқ, 10 шақты қабырға, ішкі органдар, ішек қары мен бұлшық еттерді анықтады. Егер бөлшектер бір адамға тиесілі болса, дененің тек 30% болып тұр. Дабылмен көтерілген сақшылардың қала аумағындағы барлық қоқыс жәшіктерін төңкеріп жүрген қала тұрғындары 10 адамның сойылған дене бөлшектері жайлы қауесеттер тарата бастайды. Көп ұзамай табылған бөлшектер бір адамға, нақтырақ жас қызға тиесілі екені анықталады. Ал оқиға орнын аралап жүрген сақшылар үйлердің біріне кіріп, күдікті көрініске тап болған. Әлде бір жігіт жан таласып, қанға малынған еденін жуып жатыр. Милиционерлер оның қолына кісен салып, үйді шолғанда абдырап қалғандар бар. Пакеттерге салынған тағы да дене бөлшектері табылды. Яғни аяқ пен қол, адамның терісі, жамбас, омыртқа, бұлшық еттер және кеуде қуысы. Ал мәйіттің басы көрші үйдің жертөлесінен табылды. Сорақы жайт ас бөлмесінен анықталған. Газ плитадағы табада шыжылдап ет қуырылып жатқан. Көп ұзамай күдіктінің жеке басы анықталды. Ол 27 жастағы Наиль Надыров. Ал бөлшектелген марқұм небәрі 16 жастағы Карина Кыштобаева болып шықты. Надыровтың айтуынша, марқұм қыз жезөкше болған. Оқиға күні оны ақшаға жалдап, жыныстық қатынасқа түспек болыпты. Бірақ еркектік қауқары жетпей, абыройы айрандай төгілген. Қыз болса, көрсетілмеген қызмет үшін еңбек ақысын талап еткенде, араларында жанжал туады. Нәтижесінде Надыров оны балғамен ұрып өлтіреді де, қылмысын жасыру мақсатында мәйітті 29 бөлікке поршалайды. Сосын жартысын қоқысқа лақтырып, басын көршісінің жертөлесіне тастаған. Сот басталғанда Надыров бұрын берген жауаптарынан бас тартты. Бастапқыда ол табада қуырылған еттің марқұмға тиесілі екенін айтқан еді. Бірақ сот барысында сиырдың еті деп мәлімдейді. Сосын өзін айыпсыз деп жариялап, тіпті жындының рөлін сомдауға тырысқан. Бірақ сараптама оның қулығын әшкере етті. Сот шешімімен 27 жастағы Наиль Надыров небәрі 13 жылға қамалды. Сондай-ақ марқұмның жанұясына 800 мың сом өтемақы төлеуі тиіс деп бекітілді. Аталмыш формат қызық болса, лүпіл басып пікір жазып кетіңіздер. Сондай-ақ алдағы уақытта шығатын видеоларды өткізіп алмас үшін парақшаға жазылып қойыңыздар.